жалпы дана халқымыз айтпақшы, әке деген асқар тау. Және әке деген мен үшін ол әрқашан қамқор болатын, және қиын жағдайларда қолдау көрсететін ең жақын адамдардың бірі. Ну, во-первых, слово «отец» для меня значит, это что-то родное. Во-вторых, это человек, который ставит тебя и тебя с самого детства на жизненный путь и воспитывает тебя, кем ты станешь в будущем и кем ты являешься сейчас. Әкемнің жарайсын деген сөзі мені әрдайым алдыға ынталандырады, және жетістікте жетуге көмектеседі. Әкеден ең бастысы, бүкіл әлем сенен сырт айналса да, мен әрқашан сені қолдап қорғайым деген сөз күтемін. Ну, для меня отец – это человек, поддержку которого я буду чувствовать на протяжении всей своей жизни. Әке үшін өз ұлы, ол әке үшін ол қуанышы, бақыты, өмір мәні, өмір қызығы, қиын сәттерде өмір тірегі. Әке үшін бала ол ең маңызды адамдардың бірі деп ойлаймын. Әке осы бала жақсы көңіл күйде, жақсы ортада өсу үшін барлығын жасауға тырысады. Және де осы біз балалар осы әкенің осындай іс қимылдарын бағалауымыз керек деп ойлаймын. Әке отбасымыздың тірегі болған соң, оған көптеген жауапкершілік түседі. Сондықтан менің ойымша, әкенің бойында ең бірінші сабырлық қасиеті өте маңызды. Отец, он играет большую роль в воспитании жизни мальчика, так как, смотря на отца, мальчик становится достойным. Он берет с него пример, и он становится хорошим отцом, таким же, как и был его отец в будущем. Поэтому каждый отец должен обладать честью, совестью, он должен быть добрым и искренним, чтобы сын смотрел на него и гордился тем, какой он есть. Мен үшін әкен бойында ержүректік, мейірбандық, парасаттылық, және де міндетті түрде жауапкершілік болу керек. Многие считают, что именно в воспитании ребенка нужна обязательно роль отца, потому что отец влияет на жизнь ребенка, добавляя ему какой-то решительности, внушает некое уважение к старшим. Отец все-таки научит большему, нежели мать, считаю я, потому что если это мальчик, то он должен подражать своему отцу и проявлять себя в любых сложных ситуациях, как достойный мужчина, и показывать свое мужество, и, в общем, быть просто, чтобы у него был пример, а этот пример должен подавать именно отец. Мен өте сабырлымын. Бұл қасиетті мен өзімнің әкемнен алдым. Яғни қиын жағдайларда өзімді сабырлы болып ұстауға тырысамын. Мен өз әкемнен шыдамдылықты алдым десем болады. Себебі менің әкем кез келген жағдайға өзге қырынан қарап шыдамды болуға тырысады. Маған әкемнен берілген қасиеттер шыншылдық, шыдамдылық, сабырлық және өз мақсаттарына әрқашан жету. Мен әкеммен көбінесе елдер сөйлесетін тақырыпта сөйлесім келеді. Көбінесе әкеммен мейірімділік жөнінде, немесе жақсылық жасау, сауапты іс жасау, сондай қоғамдық ортаға өзінің көмегін тигізетін тақырыптарды көп әңгімелескенін қалаймын. Негізі кез келген, себебі әкеммен сөйлескен кезде бір тақырыпқа тоқтап қалу ол дұрыс емес деп ойлаймын, кез келген тақырыпта. Мен барлық әкелерге тек қана жақсылық, сондай қажымас қайрат, зор денсаулық тілеймін. Нашим отцам я пожелаю счастья, доброты, здоровья, всех земных благ, чтобы все было хорошо, и чтобы ваши дети были вашей гордостью. Балаларыңыз болашақта үлкен жетістіктерге жете берсін. Всем отцам я желаю, скорее всего, показать отличный пример своим детям, поскольку когда ребенок, он выходит в свет и взрослеет, все на него смотрят и говорят, вот так его воспитывал его отец либо мать. И всем отцам я желаю того, чтобы они воспитали или показали своим детям максимально все хорошие качества, максимально все возможное, чтобы в последующем времени их дети были на верхушке общества и все ими гордились так же, как их отцами.